Bırak hadi bırak. Сара мемориалды музейдің ең құнды жәдігерлерінің бірі болып есептеледі. Бұл домбыра сатуда ағасы Сахариден үйренген болады. Және бала тілек деген елдің үлгісі. Сол замандағы зергерлік бұйымдар, сақина, алқа, тана, түйме, әшекей бұйымдар. Сара Тастанбекқызының дарынды ақын болып қалыптасуына оның өскен отырысы қолай болып, өйткені ол өскен болса ақындар батыр абзалжанды көріпті солтүстік жағында кесенесінің зираты көшірмесі. Тәнеке батыр Дөсетұлының ұлы баласы Есімбек қажы 1840-1925 жылдар аралығында өмір сүрген. Ақпатшаның шенеуніктеріне қарсы шығып, ұлттық әлеуметтік қанаушылыққа жиі наразылығын білдірген. Талдықорғанда Ілияс Суворов музейінде тұр. Сара айтыс өнерінің биік шоқты жұлдызы өзі сөйтіп салынатын болған олардың айтыстары Бекет Байжыра, олар Құдай берген Тәсібек Ермек сынды ақындармен айтысады. Ең шоқтығы бек ол айтыс қазақ өнерінен орын алатын, қазақ әдебиетінен орын алатын Арқан ақиқатыны Біржан Салдың айтысы. Айтыс тоғызымылық деген жерде өтеді. Тоғызымылықта қойылған тастың суреті. Осы айтыс ақын Сараның өмірде елеулі өзгерістер енгізеді. Осы айтыстан кейін Сараға Жетісудың бұлбұлы деген атақ беріледі. Но екі шәкәрмен жылдан жасады. Тоже из Москвы. Мен барлық Москвадан әкелдік. Вот эти портрет, вот эти пейзажи все барлық Москвадан әкелдік. И әсіресе первый портрет вот этот основа. А вы это сказали? Чок большой. Ну, сурпортрет основа много. Сурпортрет много же. Черно-белый рамбур. Вот это вот основа, которая получила утверждение ЦК, был представлен в Москву на изготовление. Вот этот основа. Но Роза Миниханова деген врач. Это Қоңырдағы библиотека болады. Қоңырауындағы кітапханашының суреті. А вот эти вот все из Москвы. Мынау. Вот эти вот пейзажи. Қапал, мынау шуы қапал. Анау төрт
Ващенканың сүреті ме? Мынаның барлық ващенка сүреті. Бұдай 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бұдай вот екі портрет ана. Ана шетке тұрып, яна тұрып. Бәрі сол Москва деген. И мына жиһаздар барлық Москва. Osman Naiman Dağı
бол болғысы көп елде. Жаңа таптым жазы қысай, әуелі қазақшалап көздейік жарқыным, бері таман кел жасын кіші ай. Қолыма ол үшін мен домбырамын, келемін бір сүрін бейін жеке дарға. Елі қаймын жар, майысып нәзіп бердім бұраң қаққа. Қырмызы қызыл жібек маңдайым кең, атының құдай қане қай қызым кең. Найманда екі жүзді мен наргескен, желкенді қимағы үшін қойған сапта. Артының ағиығы алжыған ау, адамын жеңе тұғын жаңа тапта. Ел салтын ер міндетін білмеген соң, көрпен тау жамылсаң жау бойға шақ. Сөйлеп бақ сарашаттан беремесіздің
Шекіз ойнай түңірді. Жүдеп қайтсаң, іздеп келіп, ай, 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 ай,
салтанатты шараясында алғашқы құттықтау сөз аудан әкімі Далбалаев Әділбек Егеубекұлына беріледі. Құрметті өнерсүйер қауым, Алсу ауданының тұрғындары, қадірлі қонақтар, ақын Сара Тастанбекқызының 165 жылдық мерейтойымен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар атты мақаласы аясында ұйымдастырылып отырған айтыс өнерінің қайталанбас шебері, сөз майталманы Ақсуда дүниеге келіп, ақындығымен дараланып, тарих бетінен өзіндік орын алған жерлесіміз ақын Сара Тастанбекқызының 165 жылдығына орай өтетін республикалық ақындар айтысының салтанатты ашылу жиынына қош келдіңіздер. Сара Тастанбекқызы елдің шапағатына бөленіп, халықтың махаббатына ие болған ақын қыз. Ол талай айтыстарға шығып, сөз мәнерін тыңдарманына жеткізіп, даналығымен
даралымына ерекше тұлға. Атақты Біржан мен Сараның айтысы екі ақынның өнер жарысы. Сөз сайысы ғана болмай, айтыс жанрындағы әлеуметтік мәні зор тың тақырыпты әйел теңдігі мәселесін көтерген айтыс болады. Өзінің қысқа ғұмырында тауқыметтің талайын көріп, әлеуметтік кемсіздіктің тәлкегіне ұшыраған Сараның шығармашылық жолы ауыр да күрделі болғанына қарамастан, жетімдікпен жоқшылықтың зардабын көріп, өссе де жасымай кездескен қиындығын және білген өмірін өлеңмен көрнектеп, артында тұзақ тағдыр тәлкегі атты дастандарын ашындың жүрек жайлауды әбіштің аруағына қош бол елім секілді көптеген өлеңдерін қалдырды. Республика бойынша ақын апамыздың атымен аталатын көше, мектеп, сондай ескерткіштер де бар. Бұл шараның ақын саратындағы мәдениет үйінде ұйымдастырылуы да Сара апамызға көрсетілген ерекше құрмет деп білеміз. Құрметті жиылған қауым, бүгін төл өнеріміздің дәріптеуге, сөз мәдениетінің өз мәнерінде жеткізуге өз қосып жүрген елімізге танымал бір топ ақындарымыз елі ақсу жерінде бас қосып отыр. Дәнекер болып жүрген барша азаматтарға ақсу жұртшылығы атынан алғысымды білдіріп, ақын Сара Тастанбекқызының 165 жылдығы тағы да құтты болсын. Елімізге береке мен бірлік тілеймін. Айтыс өнері әрқашанда асқақтай берсін. Мерейтой құтты болсын. Биыл тірі болғанда Сара әпкеміз 160 жаста болатын екен. Бұл үлкен мейрам құтты болсын. Әпкеміздің әруағы арқасында қоршап, елін ағайын туғандарын бәрін қоршап құттықтап жүрсін. Біз қолдан келгенше жыл сайын әпкеміздің осындай туған күнін мейрамдап жүреміз. Мына 165 жыл деп отырмыз. Халықтың арасында көп, мына жазушылар, зерттеушілердің арасында 165-135 деген сөз бар. Бірақ мына кейінгі тексеріс зерттеулердің арқасында әбден қазір көзіміз жетті, туғанда 165 жылдық деп екен. Енді облыс бойынша әпкеміздің мерейтойын өткізу жағдайы қаралып, осындай шешім қабылданды. Өткізейік деп, енді бүгінгі біздің шара Ақсу ауданы орталығы Жансүгіров ауылында өтейін деп жатыр. Қазір түстен кейін райсыз болып түскенейін мынандай шараны. Мына арқау болған тағы бір жағдай, бізге қолымызға Москвада тұрған кейін қайтыс болды Маргарита Ващенко деген архитектор, біздің облысымызда 23 жылдар жұмыс істеген екен. Сол кісі сол кезде жүріп Сараның бейнесін, суретін дайындап, әртүрлі вариантты дайындап, мына кейінгі шыққан суретті бүгін көрдіңіздер астында. Содан хат жазып, сол кісі хат жазып, осындай менде бір дүниелер бар, алып кетсінші Қазақстанға звондап табыңдаршы деп өзінің қызына тапсырған екен. Соған мына біздің салтанат қарындасымыз қасында жігіт қосып Москваға жіберіп алғыздық. Бір тана зат әкелді, соның едәуір заттарын осы жерде жаңа көрдіңіздер. Содан барып жаңағы биылдың несін, жаңағы туған жылын жөніп анықтап алып, соны шықтық осындай биыл тойбай деп. Оны облыстың мына мәдениет күндерді арнаған осындай шара бүгін жүріп жатыр. Енді мына
әкеміздің орны, біздің халықтың арасындағы орны бәрімізге қазір кезі белгілі. Оғысына мақтап аламыз, мақтайық, бірақ біз сарымен мақтанамыз ғой. Бүкіл қазақ елі боп мақтанамыз сараның сол көзден шығып, әйелдердің теңдігін айтып, бостандығын өзі, мысалы бостандығын жеңіп алып, осындай бір қызы уақыт болған. Сондықтан сарыдай әпкелеріміздің өткен өмірін еске алып, әр уақытта мақтанып жүргеніміз дұрыс. Мына адам баласы о дүние болып кеткеннен кейін біздің қолымыздан келетіні еске алып, құран оқытып, ас беру. Былтыр асын берді, ас бердік. Көп адам азаматтар сөйледі, айтты сара жолын, сараның жолын. Сондықтан осындай той көп болсын, айналайын. Сарамыздың тойы құтты болсын. Әрқашанда дәріптеп жүрейік. Қолымыздан келгенше. Тойға келіп жүрейік. Аман болыңыздар. Бақытты болыңыздар. Спикер Даниил Қайратұлына беріледі. Құрметті қауым, қадірменді қонақтар, келелі Ақсу жерінде елінің сүйікті қызы болған, қазақ айтыс өнерінде ойып тұрып алатын орны бөлек, тарихи тұлға атаңызға айналған Сара Тастанбекқызының 135 жылдығы қарсаңында рухани жаңғыру бағдарламасының болашақ бағдары аясында ұйымдасып жатқан екі бастаманың куәгеріміз. Сарапамыз айтып кеткен, адаммын менде сондай ұқыбы жоқ, құр тілді санап жүрген көңілге тоқ, қағазда жалғыз сөзім түспеген соң ұмытылып қалар Сара тұраңыз боп деп ақын Сара уайым кешкен. Бүгінгі таңда ұмытылмай жас буынға үлгі өнеге болатындай өшпес із қалдырған Сара Тастанбекқызына тағзым білдіреміз. Жас буын атынан, ұрпақтарының атынан облыс және аудан әкімдігіне, облыстық мәдениет архивтері және құжаттама басқармасына мыңдаған бір алғысымызды білдіреміз. Және де бір арманымды оқуға рұқсат етіңіздер. Ақын Сараға: мен бір балам қалма, мен бір балам қолыма қалам алған, суырып салма болмасам да өлең жазған. Жан дүниемді оңаша қалғанымда ақ қағазға әріппен ою салған. Дархан бабалардың дарын маған, Сағынай мен Сара апам бір туысқан, Тастанбектің қызы ғой ақын Сара, Дүйсенбектен Сағынай қызы туған. Сағынайдың тұңғышы Жәрген татам, Сара апама жиені шөбере болам, кенже Сақай Тастемір қыздары ғой, Жетісудың саңлағы ақын болған. Сара апам жастайынан жетім қалған, жоқшылықтың өтінде мұңы шалған, оның ішінде қолына домбыра алып, өлеңдер жырларын әнге салған. Басы дауға түскенде ақын қыздың дастанында суреттелген тұзақ дейтін, жүрек сыры ашындым өлеңінде армандаған арулар еркіндігі. Біржан Сара айтысы елге мәлім, классикасы қазақ айтыс өнерінің, баурап алған махаббатын ел жұртының, ақын Сара атанған ел қызының. Бүгін Ақсу жерінде айтыс өтер, 165 жылдығын атап кетер, елбасымыз рухани жаңғыру деп әдет құрып салт дәстүрге көңіл бөлер. Бүгінгі ұрпақ кешегіге рақым айтсын, көк байрағы қазағымның биік тұрсын, ақын Сара секілді еш мойымай, ертеңіне әрқашан сенім жүрсін деген келеді. Bye.
Bye.
басындай, сыр бермей, дат десеген ханға сынбай, өмірден өтті біздің ақын сара, дара бол ақындардың жалғасындай. Құрметті қауым, сіздерді бүгін осы көрермен залында сағат 14:00-де басталатын Жетісудың сарасы, бар қазақтың дарасатты республикалық ақындар айтысын тамашалауға шақырамыз. Келіңіздер, жанкүйер болып көр. Бұрынғы және соңғыда теңдесі болмаған өресі биік ерен жүйрігі Сара Тастанбекқызының туғанына орай 165 жылдығына арнап ұйымдастырылған республикалық айтысты бастаймыз. Біз бұған дейінде Сара апамыздың 115 жылдығын, 125 жылдығын, 135 жылдығын, Біржанның інілері, Сараның інілері, сіңілдері атты айдар менен республикалық айтыстар өткізіп, ғылыми конференцияға ұластырғанбыз. Алайда күні бүгінге дейін Сара Тастанбекқызының туған күні туралы әртүрлі ұдай бар, бір нүктесін қоя алмадым. Ол болма жалпы Сара менен Бекбай бабамыздың тізігінен өрілген балаларының да туған қанша баласы бар екенін ғалымдар әлі анықтай алмай жүр. Біреудер 10 баласы бар дейді бір ғалым, бір ғалым 8 баласы бар дейді, енді біреуі 7 баласы бар дейді, енді біреуі 6 баласы бар дейді. Алайда Сара апамыздың өлеңдерін оқып отырсаңыз 5 балаға тоқталады. Қалай десек те 1895 жылы Ешкілместің бауырында Құрысбек қажының ауылында айтыс өткені хақ айтыс. Ол айтыс әлі жалғасып келе жатыр. Жазушы Ғабит Мүсіров Сара нәзік қауымдар арасындағы теңдесі жоқ нөмірі бірінші ақын деген. Сара сол күйінде қалады, Алталаштың атасына айналған ақберен жүрекке арналып республикамыздың түкпір-түкпірінен айыр өмей сөздің арасына қыл сыймаған 10 ақынды шақырып отырмыз алдарыңызға.